Қайырлы эфирде Астана Таймс, студияда Минаш Мамрат, сурдоудармада Айдан Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Павлодарда ата-ананың қарауынсыз алған бір жастағы сәби тірідей жанып кетті. Сұмдық оқиға қаладағы жеке меншік үйлердің бірінде болған. Ал өрт болған кезде бұдан өзге тағы екі бала қалыпты. Олардың жағдайы қалай? Бұл туралы мен Өзгеріс Қонар айтам. Елімізде ішімдікке тәуелді әйелдер көбейген. Олардың арасында тұрмыс құрмаған бойжеткендер де бар. Бұрымдылар бесік тербетіп емес, бөтелке көтеріп жарысып жүрме. Мен Аружан Задабек тақырыпты тарқатам. Бүгін мемлекет басшысының төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Шыйында елдің әлеуметтік-экономикалық даму туралы есеп беріліп, үкіметтің келер жылға арналған жұмыс жоспары қарастырылды. Мінберге шыққан шенеуніктердің бәрі жақсы, жұмыстар атқарылып жатыр деген жаттанды баяндамаларынан кейін президент халық сеніп отырған үкіметтің нашар жұмыс деп жатқандығын айтып сынға алды. Елдегі жылу электр орталықтарының 3-тен 1-і 50 жыл бұрын салынған, бүгінде көбісінің 66% тозған, кейбірі тіпті 80%-тен асады. Мәселе бұған дейін бірнеше рет көтерілді. Президент нысандарды жаңғырту туралы нақты тапсырма берді. Бірақ үкіметтің салғырттығын байқаған мемлекет басшысы атқарылған жұмыстарға көңілі толмайтынын жеткізді. Салдарынан қыстың көзі қырауда, құбырлар жарылып, жұрт жылусыз қалды. Ал екібастұздағы жағдай саланың қаншалықты қараусыз екенін көрсетті. Осылайша үкімет пен әкімдіктерге кешенді тексеру жүргізіп, мүлде жөндеу жүргізбеген меншік иелерін жазалауды тапсырды. Ал екібастұз халқына өтемақыны орталықтың заңды иесімен мемлекет бөліп төлейді. Жауапты қызметкерлер қысты қалыпты режимде аман есен өткіземіз деп есеп берген. Бірақ іс жүзінде жағдайдың қалай болып жатқанын көріп отырсыздар. Павлодар облысының әкімі өз өтінішімен қызметінен босатылды. Ал құзырлы мемлекеттік орган энергетика министрлігінің ешқандай әрекетін көрген жоқпыз. Бұл мекеме апатқа селқос қарап, бейтараптық танытты. Мұндай жағдайға тариф саясатының дұрыс жүргізілмеуі де себеп дейді президент. Айтуынша нысандарды күтіп ұстауға және жаңғыртуға қажетті қаражат тариф есебінен бөлінуі керек. Ал энергетика министрі болған апат бір ғана мекемеге қатысты мәселе емес деп санайды. Бір мекеме алмаса бір адам болсын да, бұның кінәсіз бол. Бәрі бірге болған жағдай, апат жағдай. Нақты шараларды қабылдау керек. Ялмыса заңдар жағынан ба, ялмыса. Оның себебі мысалы адам факторы пайда болды оған. Өкінішке орай. Және тозуына да байланысты. Бұның бір күндік мәселе емес, және бір адамның кінәсі емес, ол деген системалық жағдай болып тұр. Мемлекет басшысы қиын жағдайда министрліктердің өздігімен шешім қабылдай алмайтындықтарында сынға алды. Министрлік және ұлттық компания басшылары нақты шешім қабылдауға келгенде өздеріне жауапкершілік алудан бастарын алып қашады. Жұртшылық үкіметтің де барлық деңгейдегі әкімдердің де жұмысына қатысты арыз шағым айтуда. Халықтың сөзінің жаны бар. Өткені шын мәнінде күн көру қиындап барады. Баға шарықтап өсуде. Қаладағы және ауылдағы тұрғындардың өмірі үшін аса маңызды инфрақұрылымның тозығы жеткен, тіпті мүшкіл халде десек те артық емес. Мұндай езде қол құсырып жайбарақат отыруға болмайды. Министрлер шетелден әкелінген көліктерді тіркеу жолдарында жұртқа түсіндіре алмады. Ақпараттық жұмыс дұрыс жүргізілген жоқ. Президент шенеуніктердің бетіне мұны да басты. Келер жылы қазіргіден де күрделі болуы мүмкін деді. Ал үкіметтің осы құраммен аяқ басуына күмәнмен қарайтын жасырмады. Ақбота Базарбай, Алма Жолубаев, Астана Таймс. Ақшаны азырақ жұмсап, көбірек табыс табу керек. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін үкіметтің кеңейтілген отырысында осылай деді. Министрлер кабинетіне ұлттық қордың трансфертіне тәуелділіктен біртіндеп арылтып, кірісті молайтуды тапсырды. Мемлекет басшысы үкіметке тағы қандай тапсырмалар жүктеді? Әріптесім Бекболат Сатуов тарқатады. Ұлттық қордың кірісі көңілген жетпейді. Соңғы 10 жылдық табысы 1,16% аспаған. Бұл Сингапур, Норвегия сынды елдермен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Бұл қорға жауаптылардың тиімсіз жұмысын байқатады дейді президент. Сондықтан ұлттық банкке үкіметпен бірлесіп ұлттық қорды басқару ісін жеделдету туралы ұсыныс енгізуді тапсырды. Өйткені келер жылы қордың жарты табысы елдегі балаларға үлестіріле бастайды. Әрбір азамат ұлттық байлықтың иесі деген сөз жай ұран емес. Бұл нағыз халықтық қоғамдық бақылаудың басталғанын білдіреді. Үкіметте, ұлттық банкте мұны жете түсіну керек.
Тағы да естеріңізге саламын. Алдағы 7 жылда ұлттық қордың активтері 100 миллиард долларға жетуге тиіс. Сондықтан ақшаны азырақ жұмсап, көбірек табыс табу керек. Қазір бұл мәселеде олқылықтар бар. Қасым Жомарт Тоқаев қазіргі күрделі мәселелердің бірі несие екенін атап өтті. Халық бір несиені жабу үшін екіншісін алуға мәжбүр болып отыр деді. Бұл алаңдатарлық жағдай екенін айтты. Сондықтан кепілсіз алған несиесін 90 күннің ішінде төлей алмағандарға кредит беруді тоқтатуға жетеді. Бүгінде проблемалық несиелердің көлемі 500 миллиард теңгеге жетті. 1 миллионнан астам адам өз міндеттемелерін өтей алмай отыр. Олардың көбі үмітсіздікке ұшырап, ескісін жабу үшін жаңа несие алуға мәжбүр. Сондықтан 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап жеке тұлғаларды оңалту және банкрот туралы заң жұмыс істеу керек. Сонымен қатар кепілсіз онлайн микрокредитті де қатаң реттеу қажет. Кейбір мемлекеттерде бұған толығымен тыйым салынған. Осыны зерттеу қажет деді мемлекет басшысы. Елдегі екінші деңгейлі банктер несиені көбіне бизнестен гөрі жеке тұлғаларға бергенді жөн көреді. Президент екінші деңгейлі банктерге салық салу мәселесін ұсынды. Мұны белгілі экономист Мақсат халық құптарлық жағдай деп отыр. Егер ұсыныс қолдау тапса, бизнеске жол ашылар еді дейді. Ұлттық банктің ноталары арқылы екінші деңгейлі банктер өте көп табыс тауып отыр деген ұсыныс болды. Сондықтан да бұны азайту үшін біз сол екінші деңгейлі банктерге көбірек салық саламыз. Нотадан табыс тапқан үшін деген ұсынысы маған ұнап отыр. Неге? Өйткені қазіргі уақытта бізде екінші деңгейлі банктер бизнесті қаржыландырғаннан көрі көбінесе халықты қаржыландырады, жеке тұлғаларды қаржыландыру көп. Мемлекет басшысы азық-түлік мәселесінен де айналып өтпеді. Себебі жылдық инфляция 24%-дан асқан. Ал керісінше халықтың табысы соңғы 5 жылда ең төменгі өсу қарқынын көрсетіп отыр. Сондықтан президент бұл саладағы басты құжат халықтың кірісін арттыру бағдарламасы екенін атап өтті. Ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірматов келер жылдың 1-ші 90-ында инфляция шарықтау шегіне жетеді деп мәлімдеді. Сондықтан сарапшылар халыққа барынша үнемшіл болу керек дейді. Бекболат Сатуов, Нұржан Махмудов, Астана Таймс. Қазақстандықтар табысының жартысынан астамын азық-түлікке жұмсайды. Ал тамақ күннен күнге қымбаттап барады. Амал жоқ, кейбіреулер ет пен балықтан сондай-ақ жеміс-жидектен бас тартуға мәжбүр. Өңірде жалақы да мардымсыз. 300 мың теңге айлық алатындар қалай өмір сүріп жатыр? Аймақтардағы тілшілеріміз халықпен пікірлесті. Шымкенттіктер биылғы жылдың 3-ші 90-ында табысының 52,1%-ын азық-түлікке жұмсаған. Бұл ұлттық статистика бюросының Шымкент қаласы бойынша департаментінің дерегі. Мегаполис тұрғындары ең көп қаражатты ет пен ет өнімдеріне жұмсаған. Отбасы кірісінің 9,3%-ы нан өнімдеріне жұмсалса, одан кейінгі орында сүт өнімдері. Май, қант, тәттілер де жұрт көп тұтынады, ал балық өнімдері мен жеміс-жидекті аз сатып алатын болған. Қазір су ғой, білесің, 100 мың жоқ деп. Анау жегісі келеді, бала шаға білесің ба? Анау жегісі келеді, мандарин жегісі келеді. Мені бір мандаринді қалтама салып әкеттірдім балама. Төртеуін алсам, мыңнан асып берейін деп тұрмын. Яғни мен өтірік айттым. Біреуін әкеттірдім қалтама салып. Кішкентай балама міне шығарады. Тапқанымыздың бәрі ішіп жеумен кетеді. Күнде келесің, сүті бар, памперсі бар, балдардың тамағы бар дегендей. Сол ғой енді тіршілік. Жоқ дегенде кемінде 10 мың кетеді. Жоқ кеткен өзі. Абалдардың айлықтары 100 мың, 150 мың. Не болады? Екі келі ұн шамамен 700-850 теңге тұрады. Бір литр сұйық май 900-1100 теңге. Күріштің келісі орташа 5 теңгеден сатылып жатыр. Азық-түліктен бөлек пәтерақы, коммуналдық төлем тағы бар. Басқа өңірлермен салыстырғанда арзаншылық саналатын Шымкенттің өзіне күнкөріс қазір қиындап кеткен. Тапқана тамақтан артылмағасын халық қосымша жұмыс істеп амалдап жатқандарын айтады. Әрі қарай Оралдағы әріптесім Еркін Карин жалғастырады. Оралда да инфляция ертегінің батырларындай айсана өсіп барады. Осының салдарынан әлеуметтік маңызы бар тауар атаулы түгел қымбаттап жатыр. Тіпті кейбір өнімнің бағасы 100%-ке өскен. Тапқанын қапқанына жеткізе алмай жүрген тұрғындарда бағаның бұғауға келмейтінін айтып өкпелі. Өйткені жалақы мен зейнетақының жартысынан астамы ішім-жемге кетеді. Сондықтан ет пен түрлі деликатестен бас тартуға тура келген. Жалақыға я, конечно, не прожалобы. Пенсиядан 200 мың точно кетеді. Бәрі қымбат, да өте қиын тұруға, осында зарплата өспейді. Қымбат, бәрі қымбат.
Бағаны қадағалаушы мамандарда инфляцияның айсана өсетін жасырмайды. Өйткені тауар түгел дерлік сырттан тасымалданады. 2022 жылғы қаңтар-қарашада облысымыздағы инфляция 18,1% өсті. Бұл бір ай бұрынғы көрсеткішен 1,5% жоғары. Азық-түлік тауарларының бағасы 22,2% өсті. Сонымен қатар азық-түлікке жұмсалатын қаржының үлесі жыл сайын артып келеді. Жыл басынан бері жемістер мен көкөністер 7, балық 21% өскен. Ет пен сүтте еселеп қымбаттапты. Ал жазда елде әбігерге салған қант керісінше 8% арзандаған. Тұрғындардың айтуынша, азық-түлік атаулы әр мерекеге қарсы қымбаттайды. Сондықтан ертерек қамдануға тура келеді дейді. Жергілікті әкімдік бағаны негізсіз көтерген кәсіпкерлерге әкімшілік шара қолданамыз деп отыр. Ал Астанадағы ахуалды әріптесім Әсел Дүкенбаев айтады. Астана қаласының тұрғындарда азық-түлікке көп ақша жұмсайды. Бәрі қымбат, жалақының жартысы тамаққа кетеді дейді жұртшылық. 168 мың теңге аламын. Екі күнде соның тең жартысына азық-түлік алдым. Оның үстіне алдымызда мереке келе жатыр. Потому что все дорогое. Айлығымның 50% жұмсаймын, шамамен 80 мың аламын, 60 мыңы тамаққа кетеді, қалғанына несие төлеймін. 70% қымбатшылық қазір барлық нәрсе. Кредит бар, басқа бар, әйтеуір кетеді ғой. Қазақстан рейтингте көш бастап тұр. Тізімде бізге жақын тұрған елдер арасында Молдова 41,9%, Солтүстік Македония 37,8%, Беларусь 37,6% және Болгария 35,5% бар. Барлығы 39 ел бар. Ал отбасы бюджетіндегі азық-түлікке жұмсалатын шығынның ең аз үлесі Люксембург тұрғындарына тиесілі. Ондағылар тапқан ақшасының аз ғана бөлігін ішіп жемге жұмсайтын көрінеді. Кредит қалып отырды дедім. Бұл бізге бұл енді өте қорқатын көрсеткіш. Себебі егер адамда азық-түлігіне өзіне ақша жетпейтсе, басқа өзінің қажеттіліктеріне ол ақша қайдан табады деген сөз ғой. Мысалы 15-20%, енді максимум 30% осындай азық-түлікке жаратса, ол енді өте идеальный көрсеткіш болатын еді. Себебі адамдардың табысын көтеру. Бірақ енді бізде өзі заңды түрде болады. Егер зарплатаны көтерсе, бізде міндетті түрде азық-түліктің несі де көтеріледі. Бағасы да көтеріледі. Қазақстан халқының көпшілігі нақты кірісті ең қажетті тауарлар мен қызметтерге, соның ішіндегі азық-түлікке жұмсауға мәжбүр. Ал бұл халықтың ақша жинап, жағдай түзеуіне мүмкіндік бермейді дейді сарапшылар. Әсел Дүкенбаева, Ернұр Қалелов, Айзада Төребекқызы, Еркін Карин, Астана Таймс. Қарағандыда жеке тұрғын үйде газ балоны жарылып 70 жастағы қария мерт болды. Оның жұбайы мен 8 жастағы немересі ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілді. Газ балоны кенеттен жарылған оқиға болған кезде үйде 3-ші сынып оқитын бала мен ата әжесі болған. Отбасындағы қалған балалар мектепке ата-анасы жұмысқа кеткен. 50 литрлік газ балоны кенет жарылып, үйдің ағаш шатыры мен қабырғалары жанған. Өрттің аумағы 70 шаршы метр. Сыртқы қабырғалары қираған. Өрттің себебі анықталып жатыр. Ал Павлодарда үй өртеніп, бір жасар сәби тірдей жанып кетті. Оқыс оқиға Усолка шағын ауданында болды. Ата-ананың қарауынсыз қалған балалар орындықтардан үй жасап ойнаған. Іші қараңғы болғандықтан оған шам жағыпты. Алдын ала болжам бойынша өрттің шығу себебі балалардың отты абайсыз қолдануынан шығып отыр. Одан басқа үй ішінде 2008 және 2017 бала болған, ұйықтап кеткен, оянған кезде өртті анықтап бауырын табалмаған. Ал 14 және 5 жастағы екі бүлдіршін аман қалды. Оларға медициналық көмектің қажеті болмаған. Қазір екі бала анасымен бірге, ал анасының не себепті балаларды қараусыз қалдырғаны белгісіз. Өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Елімізде ішімдікке тәуелді әйелдер саны екі есеге өсті. Сорақысы сол, олардың арасында әлі бала көтермеген бойжеткен көп. Олар бесік тербетіп емес, бөтелке көтеріп шарсып жүргендей. Арыққа әбес арулар неге көбейіп кетті? Толығырақ Аружан Садабек айтады. Күйім ішкіш болды. Сонымен алысып жүріп, өзімнің ащы суға қалай тәуелді болғанымды байқамай қалдым. Бөтелкемен дос болған көп әйел осы сылтауды айтады. Өмір шаршатты деп, қалай шырмауға түскенін байқамай қалады. Көңілін көтеремін деп, одан әрі құлазиды. Соңында бейкүнә балалар жапа шегеді.
Әлеуметтік желіде тараған бұл видео жаға ұстатты. Араққа сылқия тойған ананың жауапсыздығынан үлкен ұлы құлап қолын сындырып алған. Ауырып барат деп шырылдаған баласына мән беруге шамасы жоға ел. Бейкіна балапанды үйден қуып әлек. Бұл бөбегінен бөтелкесін артық көріп, қос сабиын өзектен тепкен ананың жайы. Елімізде мұндай жағдай жетерлік. Өмірдің ашы түсін балалығынан татып келе жатқан балапандардың болашағына алаңдап жатқан ана жоқ. Есесіне маскүнемге айналған анасын ішімдіктен қалай құтқарам деп шырпыр болған бала көп. Анам арақ ішеді, 30 жыл болды. Ештеңеден ұялмайды. Не істеймін, айтыңызшы, өтініш, қалай болғанда да анаңыз. Қазақ айтады, әкешен жынды болса байлап бақ дейді. Соңғы 2 жылда ішімдікке әуес әйелдер саны артқан. Дәрігерлер бұрын келген науқастың 70% ер адам болса, оның 30% әйелдер құрайтынын айтты. Ал қазір ащы су тұтынатындардың 60% ерлер, 40% әйелдер. Қыздардың саны, келіншектердің саны олар 2,5 есе, почти 2 есе жоғарылады. Сондықтан бұл өте қауіпті. Неге десен, бұл мәселе көбінесе 28-30 жастағы қыз келіншек, ол әлі ұрпақ көтереді бірнеше рет. Сондықтан ол ұрпақ қандай болады? Бүкіл Қазақстанда 100 мыңдай адам есепте бар. Психолог Анаргүл Ибраимбекова ішімдікке салынған қыз келіншектермен жиі жұмыс істейді. Айтуынша, елдердің тәуелділіктен құтылуы ерлерге қарағанда әлдеқайда қиын. Олармен кемінде жарты жыл жұмыс істеу керек. Оның өзінде шын ынтасы болса ғана жазыла алады. Бұл клиентпен өте көп жұмыс жасадық. Жарты жыл жұмыс жасадық. Оның өзі аз десек те болады. Бірақ клиенттің өзінің ынтасы арқылы бұл жарты жылда бізге жұмыс жеткілікті болды. Егер де іштей ынтасы болмаса, ол қандай препарат арқылы емделсе де, қандай психологиялық техникалар арқылы емделсе де, оған ешқандай көмегі болмайды. Қазақ әйелі мен ішіп кеттім деп дәрігердің алдына бармайды. Себебі ұялады, ел жұртқа қарабет боламын деп ойлайды. Осының салдарынан бұл қатерлі ауру секілді жазылмайтын дертке айналады. Маскүнемдік бұл үлкен дерт. Қазіргі уақытта қоғамда бұл мәселеге көп көңіл бөлмейді, неге екенін әрбір жанұя өздері бұл мәселені шешуге тырысады. Бұл дерттің бар екен, дертке көп адамдар шалдығып жатқанын біз жасырмай шындығын айту керек. Әйелдердің спиртті ішімдікке тым үйір болуы 90-шы жылдардың басында байқалды. Еркек тиын таппай үйде отырып қалғанда, әйел базарға шығып, ауыр жұмысқа жегілді. Алдымен бойын жылыту үшін, кейін жүректегі жараны емдеу үшін ішімдікпен дос болды. Соңында әдетке айналды. Аружан Задабек, Астана Таймс. Алматыда мамыр ықшамаудандағы нөмірі 202 мектеп гимназиясының қабырғасы қақырап тұр. Ғимараттың пайдалануға берілгеніне небәрі 2 жыл болған. Жаңа білім ошағы неге апатты күйге түсті? Толығырақ тілшіміз тарқатады. Гимназия директоры Болат Жанайханұлы бұл мәселені осымен 3-ші рет көтеріп отыр. Барлық құзырлы орын өкілдерін шақырып, рейд ұйымдастырды. Бірнеше рет айтылған мәселелер әрі шешім тапқапты. Жер учаскесінде гидрант дейді, пожарный гидрант әлі істемейді. 2 жыл болыпты. Су ішінде суы да жоқ. Сонан кейін мынау мердігер компания біраз жұмыстарды абыр-сабыр жасаған. Соны қазір көріп шығамыз. 2 жыл бұрын салынған ғимараттың қабырғасында сызат көп. Директордың айтуынша іргетас шөгіп барады. Бұндай үлкен құрылыста 2 жылдық кепілдік берілу керек, гарантия. Бұл жақта тек қана бір-ақ жылдық берілген. Мектептің пожарный өрт қауіпсіздігі сигналы проекті бойынша жасалмаған дейді. Және де мектепте орналасқан өртке гидрантында су жоқ. Яғни қандай да бір құдай сақтасын мектепте бір өрт болған жағдайда қауқарсызбыз. Жаңа мектептің мұнан да басқа кемшілігі көп. Бүрсен қаққан балалар суық кабинеттерде оқуға мәжбүр. Ал мердігер компания басшысы бұл мәселелер шешіледі деп уәде берді. Я сейчас пообещал отправить людей. Мен адамдар жіберіп жөндетуге уәде бердім. Суық жібермеу үшін ескірген, бұзылған жерлердің бәрін қалыпқа келтіреміз. Батареяның жылуына келетін болсақ, біз жобадан тыс еш нәрсе жасай алмаймыз. Барлығы жобаның аясында салынды. Бұған ақша құйылды ғой. Терезелердегі саңлауды келер апта жөндеп береді. Ал қалған мәселелер бойынша жөндеу жұмыстары ғимаратқа жүргізілген сараптама нәтижесі шыққан соң басталады. Айкерім Пернебек, Игорь Волох, Астана Таймс, Алматы.
Алматыда пайдаланылмай жатқан және заңсыз берілген 26 жер учаскесі мемлекет меншігіне қайтарылды. Оған жер аманаты комиссиясы тікелей атсалысты. Қайтарылған жер көлемі 17,4 гектар. Оның ішінде Шымбұлақ Таушаңғы курорты және Қазақ ұлттық университетіне тиесілі жерлерде бар. Комиссия мүшелері пайдаланылмай жатқан аумақтарға саябақтар мен қоғамдық демалыс орындарын салуды жөн көреді. Алматы қаласының жер ресурстарын басқару басқармасы мен жер заңнамасын бұзудың 33 фактісі анықталған. Қалада точно за сколько дейміз, сол бойынша үлкен сұрақтар бар. Яғни кезінде заңсыз берген жерлерде қазіргі уақытта үй соғу мәселесі бойынша онымен халық келіспейді. Заңсыз берілген болмаса пайдаланбай жатты деген жерлерді біз қазір осы комиссияның жұмыс аясында қайтару жұмыстарын жасап жатырмыз. Аманат партиясы жанындағы өңірлік даму жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің отырысы өтті. Жиында президенттің тапсырмасы аясында 2025 жылға дейін елдің барлық аймағын 100% таза ауызсумен қамтамасыз ету тапсырмасының орындалу барысы талқыланды. Республикалық қоғамдық кеңес төрағасының айтуынша әлі күнге дейін ауызсусыз отырған ауылдар бар. Жергілікті билік мемлекет тарапынан бөлінген қаржыны дұрыс пайдаланбайды. Сондықтан осындай олқылық көп дейді. Бұл мәселеге индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі жауап Өз кезегінде бұл жерлердің тез тозуын алып келеді. Нәтижесінде салынған жерлер істен шығып, оларды қалпына келтіру үшін қосымша бюджеттік шығындарды қажет етеді. Сонымен қатар, сумен жабдықтау және су бұру нысандарын уақытылы пайдалануға берілмеу жағдайлары, яғни ұзақ мерзімді сақалды құрылыстар дейміз, бүгінгі таңда орын алып отыр. Көкшетауда қоқыс төгетін полигон салынады. Қазір оның жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Алдағы жылы қажетті құжаттар рәсімделсе, құрылыс басталады дейді сала мамандары. Тұрмыстық қатты қалдықтар шығару үшін қаланы 5 бөлікке бөліп қарастыру керек. Сонда ғана тұрғындарға сапалы қызмет көрсетілмек. Тиісті ведомство өкілдері осылай дейді. Сондай-ақ шағын шаһардағы қоқыс жәшігін көбейту қолға алынған. Всего в благоустроенном секторе имеется 220. Қаланың абаттандырылған секторында 2300-ден астам контейнер тұратын 224 ұшаскі бар. Қазір кодекс талаптарына сай келетін жаңа алаңдарды салу үшін 105 жер ұшаскісі рәсімделді. Қалған 119 жер телімін тіркеу 30-90 аяқталады. Құрылысқа қажетті 120 миллион теңге бюджеттік өтінім қаралуға жіберілді. Тиісті қаржы бөлінсе, бұл іс-шаралар келесі жылы жүзеге асырылмақ. Облыс орталығында тұрмыстық қатты қалдықтарды жинау, тасымалдау, сұрыптау және орналастыруға қатысты тарифтер белгіленген. Бұл қордаланған мәселенің оңтайлы шешілуіне оң әсер етпек. Осы бағытта қала тұрғындарымен арнайы келісімшарт жасалуда. На сегодняшний день поселок Застационный. Бүгінде Застационный елді мекенінің аумағында 1370 үй бар. Солардың 168-і келісімшарт жасады. Ол жердегі қоқысты Көкше тазалық серіктестігі апта сайын тегін шығарып келеді. Шамамен аптасына 30-40 текше метр қатты қалдық шығарылады. Қала тазалығына енді екі компания жауап береді. Көкше тазалық ұйымы өз жұмысын тоқтатқанмен, елордалық жаңа серіктестік осы айдан бастап жұмысқа кірісті. Атом электр станциясы Алматы облысы үлкен ауылы маңында салынатына белгілі. Жобалық жұмыстар аяқталғаннан кейін ғана станцияның құрылысы басталады. Ал оны кімдер, қай елдің технологиясымен салатыны әлі талқыланып жатыр. Сарапшылардың болжауынша елімізде электр энергиясына сұраныс күннен күнге артып келеді. Бұл ретте Қазақстанға бір ғана атом электр станциясы аздық ету мүмкін дейді. Қаржы тұрғысынан қарағанда бұл әлде қайда орынды болады. Мысалы, Ұлыбританияда біз бірнеше атом электр станциясын салып жатырмыз. Сондықтан Қазақстан сияқты әрі мемлекет үшін бір атом электр станциясы аздық етеді. Энергетиканың дамуы қай елдің болсын, сол өзінің даму дәрежесін көрсетеді. Атом электр станциясын әрине салу шешілген дүние. Әзірге шешілмеген дүние оны кім салатынын елдер атом электр станциясын Қазақстан осы бірнеше ондаған жылдан бұрын салып бастау керек еді. Өйткені атом электр станциясы болашақта 100 жылға дейін осы ең жасыл энергетика болып есептеледі. Солай болып қала береді. Қазақстандағы қалалық автобустардың 50%-ға жуығы ауыстыруды қажет етеді. Ол 5000-нан астам көлік. Бұл туралы Аманат партиясы жанындағы көлік және логистика комитетінің отырысында айтылды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Алмас Ыдырысовтың айтуынша, бұл бұрыннан көтеріліп келе жатқан мәселе. Соңғы 4 жылда республикалық бюджеттен 80 миллиард теңге бөлінген. Жүргізушілердің тапшылығы тағы бар.
На текущий год применяется новый... Ағымдағы жылға 30 миллиард тенге көлемде қаражат бөлі отырып, бастапқы жарнасыз 7 жылға дейінгі қарыз мерсімі бар автобустарды сатып алу үшін жаңа лизингтік бағдарлама қолданылады. Сондай-ақ ты санатындағы куәлікті алуды жеңілдету мәселесі пысықталды. Атап айтқанда жас талабы 25 жастан 23 жасқа дейін, жүргізуші өтілі 5 жылдан 3 жылға дейін, және Д1 санаты бойынша 3 жылдан 1 жылға дейін төмендетіледі деп жоспарланып отыр. Президент тапсырмасы аясында аграрлық несие корпорациясы жеңілдетілген несие бере бастады. Оның шапағатын көргендердің бірі жамбылдық шаруалар. Ермек Құлманбетов осыдан 4 жыл бұрын аграрлық несие корпорациясының көмегіне жүгініп 215 миллион тенге несие алған, өзінің жиған қаржысын қосып 500 миллион тенгеге 12 блоктан тұратын жеміс-жидек қоймасын салды. Сыйымдылығы 220 тонна. 8% алғанбыз кезінде, ол өте тиімді деп ойлаймын. Өйткені графигі де өте ыңғайлы. Өзіміздің неге байланысты. Алма қашан сатылады, көзі төлейміз мысалы. Алма және сәбіз өнімдерін күзде сатып алып, қазір осы 90 қаңтарларында сатуға жібереміз. Еліміздегі 255 мың ауыл шаруашылық тауарын өндірушілердің 80 мыңнан астамы корпорациядан жеңілдетілген несие алған. Қазақстан бойынша 973 миллиард теңге қаржы қаралса, соның 54 миллиард теңгесі Жамбыл облысына тиесілі. Жыл басынан бері өңірде 1300 кәсіпкерді аграрлық несие корпорациясы қаржыландырған. Бірақ та екінші деңгейлі банктердің айырмашылығымыз бұл жерде кепіл затына ешқандай шектеу жоқ, яғни Қазақстан кез келген жерге қоюға мүмкіншілік бар, және де қабырға материалына солған мерзіміне ешқандай шектеу жоқ. Аграрлық несие корпорациясы ірі жобалармен қатар ауылдық жерлерде жұмыс істейтін шағын кәсіп иелерін де қолдайды. Ауыл тұрғындарын қаладағыдан кем болмайтындай етіп, жайлы өмірмен қамтамасыз ету үшін еңбек бағдарламасымен 6% несие қарастырылған. Берік Жұмабайұлы, Шернияз Борантаев, Астана Таймс, Жамбыл облысы. Тәуелсіздік күні қарсаңында елордада студенттерге арналған жатақхана пайдалануға берілді. Оның ерекшелігі ғимарат 24 сағаттық бейнебақылау жүйесімен қамтылған. Менеджмент, бизнес және білім колледжінің бұл жатақханасы 110 орынға лайықталған. Менеджмент, бизнес және білім колледжінің студенттері үшін қиындықтар артта қалды. Енді олар жалдамалы пәтерге қарағанда әлдеқайда арзан, жайлы, жаңа жатақхананың тұрғыны. Небәрі 15 мың теңге төлейді. Жатақханада демалыс бөлмесі, ас үй, спорт залы, душ бар. Бөлмелер жиһазбен толық жабдықталған. Ауырып қалса медициналық қызметке жүгіне алады. Ең бастысы 24 сағаттық бейнебақылау балалардың қауіпсіздігін толық қамтамасыз етпек. Колледжге өте жақын жерде орналасқан, өте ыңғайлы жағдай ол біз үшін. Және де маған өзіме ұнайтыны бірінші қабатта спорт зал және коворкинг орталығы бар. Астана қаласында 34 колледж бар, 32 мың студент білім алады. Жатақхана тапшылығы бар. Студенттерді жатын орынмен қамтамасыз ету үшін колледж оқу ағарту министрлігі қаржы орталығы акционерлік қоғам арасында 3 шақты шарт жасалған. Сол келісім шарттың негізінде оқу орны ғимаратты салуға қаражат бөлді. Енді мемлекет оның шығындарын өтейтін болады. Бізде 32 мың студентіміз бар. Соның 3 мыңға жуық студенті жатақханаларда тұрып жатыр, бірақ та бізге әлі 1 мыңға жуық жатақханаларда орын қажет. Біз оларды енді балаларға хостелдардан мемлекет тарапынан әр балаға қаражат бөліп, ваучер бөліп, хостелдардан орын алып беріп жатырмыз, бірақ та әрине жатақханаға жетпейді. Әр колледждің енді біз арғарты әкімдіктің өзінің жоспары бар, болашақта тағы да жатақханалар салу деген. Биылдан бастап мемлекеттік грант алу үшін жекеменшік оқу орны жатақханасы болуы шарт. Бұл оқу ордаларын ынталандырса, жеке инвесторлар үшін де жаңа мүмкіндік. Себебі үкімет әр балаға қаржы бөліп отыр. Бұл жоба жергілікті биліктің қолдауымен жүзеге асырылады. Рабиға Бақытжанқызы, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Ел дамуында ауыл әйелінің рөлі өте маңызды. Себебі ауылдағы шақтай бұрынғыдай жақсарған. Еңбек етем, табыс табам деген еті тірі қыз келіншектерге мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетіледі. Оралда өткізілген ауыл әйелдерінің форумында бас қосқан 200-ге тарта қатысушының пікірі осыған саяды. Дегенмен нақты бір кәсіппен айналысу үшін алдымен қаржы керек. Сондықтан әйелдердің қаржылық сауатын арттыру, жеке өзін дамыту жұмыстарына көңіл бөлінуі тиіс, дейді жиынға қатысушылар. Сан салада еңбек етіп жүрген қыз келіншек шектің басын қосқан форумның мақсаты Аманат партиясы жанынан әйелдер қанатын құрып, олардың белсенділігін арттыру. Партия қолға алған ауыл аманаты жобасы шеңберінде оларға 2,5% жеңілдетілген несие беру көзделіп отыр.
Бізде жан жақты бар ауылда, шаш таразы бар, сосын жанағы фото, монтаж, нелер шығарып, сосын қол өнері бар, қазақ киімдерін тігіп, кішкентай балдардың нелерін заказ алады, сол жақсы киімдер тігетіні бар, мал шаруашылығы да бар, құс шаруашылығымен айналысқысы келетіндер бар. Енді ойларын маған айтады да, сол айналысқым келеді, ақша болса, қолдау болса үкіметтен деп. Елімізде әйел адамдардың экономикада болсын, саясатта болсын, жалпы үй жағдайында болсын, маңызы зор. Негізгі біздің міндетіміз әйелдерді осы қоғамға бейімдеу, және де олардың потенциалын дұрыс бағытта пайдалану. Осындай жиын Ақтау қаласында да өтті. Форумға қатысушылар әйелдердің қоғамдағы рөлі мен оларға қатысты мәселелерді талқылады. Елімізде әйелдерді қолдау тұрғысында түрлі бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр. Ауылдағы тұрғындар үшін кәсіп бастауға басымдық берілуде. Қазір көптеген өзгерістер болып жатыр, көптеген қолдаулар болып жатыр, гранттар бөлініп жатыр. Әрбір адам неге жетсем десе де, қандай білім алам десе де, кез келген жерден ізденуге болады. Өзіндік қызметін жасап, барлық жағынан да бар ғой әдемі сөз. Әйелдер бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді деген. Бұл әйелдер қауымның рөлі деген өте зор. Астанадағы музыкалық жас көрермен театры Алжир лагері тұтқындарының рухына бағышталған тарихи деректі драма қойды. Спектакль гендерлік зорлық-зомбылыққа қарсы белсенділіктің 16 күні жаһандық науқаны аясында сахналанды. Қойылым өмірде болған оқиғаға негізделген. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Гүлжамал Майлина және Кан кинофестивалінің лауреаты Самал Еслямова ойнады. Аштықтан енді ғана бас көтерген елдің зиялыларын қырып қана қоймай, олардың әйелдерін Ақмоладағы лагерге қамап, қудалауға тап болғанын көрсетті. Бірақ қиындыққа қарамастан, әйелдердің болашаққа деген сенімі мен үміті жоғалмады. Тарихи туындыдан көрермен көп дүние ұқты. Бұл пьесаның қазір өтіп жатқаны құптарлық, себебі бұл маңызды күн, алда дүниежүзілік адам құқықтары күні келе жатыр. Соған арнап пьесада миллиондаған сұрақтар қарастырылған. Бұл дегеніміз әйелдер, ерлер, ұлдар, қыздардың құқығы. Алматы облысы Жалаңа шауында жазушы Сүлеймен Мәметтің шығармашылық кеші өтті. Сүлеймен Мәмет құрмет парасат ордендерінің иегері, Қазақстан журналистер одағының мүшесі және Нұрсұңқар сыйлығының лауреаты. Қаламы қуатты жазушы ондаған кітаптың авторы, ол өзі түлеп ұшқан Кеген ауданы Жалаңа шауының мектеп оқушыларымен жүздесті. Білім алушылар арасында ақын жазушының өлеңдерін қанатты сөздерінен үзінді оқу бойынша жарыс ұйымдастырылған. 100-ге жуық оқушы қатысқан байқауда 10 бала жүлдегер атанып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Сондай-ақ кеш барысында Сүлеймен Бибабаұлының енші атты жаңа кітабының тұсауы кесілді. Ауыл халқымен дидарласайын, ауыл халқына шамам келгенше көмек жасайын дедім. Мен бір таңғалғаным, ауылда талантты балалар көп екен. Өздерінің өлеңдерін оқыған кезде ағып тұр шетінен, арқалары бар. Сол балаларды тарту керек, сол балалардың талантын ашуымыз керек деп ойлаймын. Елордада шағын футболдан мәдениет кап турнир өтті. Оған Астанадағы өнер ордалары қатысты. Дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырылатын спорттық бәсекеде биыл 10 команда бақ сынады. Айта кетейік, шара тәуелсіздік күніне орай өткізілді. Мәдениет қызметкерлерінің бұл асыға күтетін турнирі жыл жабар тұста теңбіл доптан теңдесіз екендіктерін дәлелдеуге барын салады. Барлығы да жоғары дайындықпен келген, салауатты өмір салтын насихаттап көрермендеріне үлгі болуда. Бұл елорда болғаннан кейін керек нәрсе. Жалпы көңіл күйіміз, екіншіде мынау деннің саулығы дейміз ғой, осы мынау парасаттылық, осының бәрі осы мынау бүгінгі дене шынықтырудың ішінде жатыр. Соның дені саудың жаңағы рух сау дейді ғой, рухы бар. Сонда мынау бүгінгі іс-шараға келіп отырған қаншама міне мәдениет ошақтары барлықтары қатысып отыр. Осының бәрі өте бір қызық дүниеде. Шағын футболға қатысуға келген өнер иелері дән риза. Өйткені спорт өнерден алыс емес дейді. Олар түрткі болған Астана қалалық әкімдігіне ризашылықтарын білдірді. Спорт мәдениеттен алыс емес. Біз үшін бұл үлкен мейрам. Бәріміз бас қосып, осы Астанадағы мәдениет мекемелері бас қосып, кездесулер өткізіп, бұл енді салауатты өмір салтын ұстану ең біріншіден. Осы бүгінгі аязға қарамай бәрі келіп жиналып, мына жерге ойын білдіріп отыр. Әрине әкімшілікке үлкен рахмет осындай шараны ұйымдастырғанға.
Ұйымдастырушылардың айтуынша шараға қызығушылық танытып жатқан өнер орталықтары жыл сайын артып келеді. Өмірде дос, алаңда қарсылас. Үздік атану үшін өнер ұйымдары барын салды. Командалардың барлығы ұжымдық ойын өрнегін көрсете білді. Әдемі пастар, жүйелі шабуыл, түрлі комбинациялар турнирдің бәсін жоғарылатты. Спорт шара мәдениет кап, яғни Астана аренада өтіп жатыр. Ол әрине тәуелсіз күніне арналады. Бүгінгі таңда биыл бізде 10 команда қатысып жатыр. Ол бізге қарайтын мәдениет мекемелері және де республикаға қарайтын. Ол оның ішінде Астана опера, ұлттық музей, ұлттық драма, қазақ театры және де жастар театрымыз да бар. Жеңімпаздарға мақтау қағаздары мен бас қаладағы бірнеше спорт кешендеріне жаттығуға тегін жолдамалар табысталды. Бекболат Сатуов, Нұржан Махмудов, Астана Таймс. Әрқарай Астана Таймсты орыс тілінде әріптесім Жанна Сейтхан жалғастырады. Рахмет, Амина. Ну а мы продолжим. Смотрите, что будет далее. Снизить аппетиты на кредитование, навести порядок на ТЭЦ, разобраться с инвесторами. Президент раскритиковал работу Кабмина. Глава государства озвучил тревожный прогноз. Следующий год будет сложнее текущего. К чему готовятся казахстанцам и правительству? Можно поскромнее. 75 миллионов тенге потратят власти Петропавловска на ледяные горки и фигуры. Я думаю, что, наверное, уже хватит делать шоу в Казахстане. Давайте просто сделаем какой-нибудь результат. Что не так с праздничным настроением? Легализация от А до Я. Какие иностранные авто разрешат поставить на учет в Казахстане? Заявление на легализацию можно будет подать через портал электронного правительства. И когда стартует транспортная амнистия? В столичных правительственных коридорах сегодня был полный аншлаг. Весь кабинет министров, акимы регионов и небывалое количество журналистов. Касым-Жомарт Токаев провел расширенное заседание правительства, где устроил разнос чиновникам и даже задался вопросом, можно ли такой командой шагать в следующий год. А будет он, по прогнозу президента, еще сложнее текущего. Яна Гладкова о самых важных заявлениях главы государства. Утро казахстанских чиновников началось не с кофе. Министры и акимы держали ответ перед Касым-Жомартом Токаевым. Впервые с момента его президентства расширенное заседание прошло не в стенах парламента, а, как говорится, тет-а-тет в доме правительства. Такой сгусток политических фигур не могли оставить без внимания и журналисты. В пресс-центре яблоку было негде упасть. Открывая встречу, Токаев сразу дал понять, что разговор будет предметным и серьезным. За 11 месяцев текущего года рост экономики замедлился с 4,6% до 2,7%. Инфляция достигла исторических максимумов за последние 14 лет, составив 19,6%. Конечно, подобная ситуация самым негативным образом влияет на уровень жизни и доходы населения. После президент заслушал доклады членов Кабмина. Председатель Нацбанка Галымжан Пирматов добавил, что с инфляцией это еще не предел. Пик ожидает казахстанцев в начале следующего года. А местами по стране показатели еще выше общереспубликанских. Рост инфляции выше республиканского уровня фиксируется в Мангистауской области, городе Астана, Акмолинской, Улытауской и Карагандинской областях. До конца года ожидается повышение инфляции до 20-21% с достижением пика в первом квартале 2023 года. Наибольший вклад в рост инфляции уже по классике вносят цены на продукты питания. Их рост за год достиг почти 25%. В кулуарах заседания новоиспеченный вице-премьер Алтай Кульгинов рассказал журналистам, сколько его семья ежемесячно тратит на продовольствие. Где-то примерно 300-350 тысяч тенге. У нас в магазинах города. С министерской зарплатой такие траты пережить можно, а вот со среднестатистическим окладом – с трудом. Но если верить прогнозам Нацбанка, через год казахстанцам жить станет легче. В 2023-м инфляция якобы снизится до 11-13%. Обсудив общие проблемы населения, перешли к частным. Токаев поднял первого вице-премьера Скляра и потребовал доложить о ситуации с Акибастузом. Простые алгоритмы действий в подобных ситуациях, такие как слив воды из систем теплоснабжения домов для предотвращения замерзания труб и батарей, оказались невыполненными. Кроме того, из-за отсутствия достоверной и актуальной информации о количестве порывов и возможностях ремонтных бригад,
существенно затянулось время ликвидации технологических нарушений на теплотрассах. Ситуацию в Экибастузе президент назвал катастрофой и поблагодарил местных жителей за проявленные терпение и гражданскую ответственность. Эта ситуация наглядно продемонстрировала безответственное отношение к отопительному сезону государственных органов и субъектов естественных монополий. У нас есть практика замалчивания накопившихся проблем, и эта практика привела к масштабным последствиям, для устранения которых потребовались колоссальные ресурсы, о чем, я думаю, нужно извлечь уроки, провести расследование, почему это произошло, и будем принимать соответствующие решения. Токаев четко дал понять, что собственнику предстоит возместить ущерб гражданам из собственного кармана, ровно как и приводить в порядок ТЭЦ. Как и Экибастузскую, так и другие, требующие ремонта. И напоследок президент дал оценку работы чиновников через призму народного мнения. Казахстанцы недовольны, и в этом они правы, считает Токаев. А на десерт из уст главы государства прозвучало несколько интригующих риторических вопросов. Можно ли вступать в Новый год с правительством в этом составе? Осилит ли оно реализацию предвыборной программы президента? Сможет ли правительство противостоять экономическим угрозам, которые копятся внутри и извне? На этом Касым-Жомарт Токаев закончил выступление, так и не озвучив свои мысли на этот счет. Видимо, президент дал возможность министрам и акимам подумать и поработать над своими ошибками. А еще глава государства озвучил тревожный прогноз. Следующий год будет сложнее текущего. Яна Гладкова, Ернур Калелов, Нуржан Махмутов, Алмаз Жулубаев, Астана Таймс. Контроль за работой крупных промышленных гигантов возьмет на себя лично премьер-министр Казахстана. Такую ответственность возложил на него президент. Касым-Жомарт Токаев назвал реальной проблемой то, что люди все чаще стали погибать на производстве. Возникли вопросы у главы государства и в части АПК, а также качества жизни на селе. Мои коллеги обо всем по порядку. В этом году Казахстан потерял 157 граждан. Все они погибли на производствах, ушли на работу и не вернулись. А еще больше тысячи человек серьезно пострадали. Страшные цифры озвучил Касым-Жомарт Токаев перед комбином. Красной строкой глава государства выделил работу металлургического гиганта ArcelorMittal Темиртау. Тысячи металлургов и шахтеров которого навсегда остались инвалидами. С 2006 года на предприятии произошло более 20 аварий, унесших жизни более 100 наших граждан. Только в этом году погибли 14 человек, в том числе один работник на прошлой неделе. Согласно отчетам государственных органов и общественных организаций, компания нарушает трудовое, экологическое и налоговое законодательство, не исполняет инвестиционные обязательства. Общество ждет справедливых и безотлагательных мер. Контроль непосредственно за премьер-министром. Конкретных действий и законодательных решений ждут и в профсоюзе угольщиков «Каргао». Недавняя трагедия на шахте имени Ленина, где погибли 5 горняков и пострадали 4 человека, показала много проблем. Правительственная комиссия признала 100% вину работодателя, отметив при этом неэффективный контроль инженерно-технических работ службы прогноза при бурении скважин. Правозащитники требуют увеличить число специалистов ИТР на опасных предприятиях, а также усилить государственный контроль. Любая безопасность – это все писано кровью. Постоянный надзор, он все равно дисциплинирует. Инспектор постоянно находится на шахте, он постоянно контролирует. Он несет такую же ответственность, как и другие. А сейчас инспектор заходит только раз в год, инспекция заходит. И следующий момент – заходит либо по жалобе, либо по предписанию прокуратуры. Расследование по делу гибели горняков продолжается. Под подозрением 26 сотрудников и руководителей промышленного гиганта. Тем временем в агропромышленном комплексе тоже наметился ряд серьезных проблем. Многие проекты так и остались на бумаге. О них расскажет моя коллега Анастасия Дроняк. Спасибо, Марина. Не выполняются планы в рамках национального проекта по развитию агропромышленного комплекса. Президент отметил, что из 65 производств переработки сельхозпродукции в стране введен только 31. Ярким примером успешной реализации нацпроекта стал запуск новой птицефабрики в Северо-Казахстанской области. В проект инвестировали почти 1,5 миллиарда тенге. На эти средства закупили технологическое производственное оборудование. Возводят комплекс за счет собственных средств предпринимателя и банковских займах. В планах строительство еще 3 корпусов. Птицеводство само по себе – это узкая специализация, где очень много тонких, точных настроек.
И вот специалистов, наверное, тоже не так много, которые могут зайти в эту отрасль. Плюс здесь большие риски. Поддержка, конечно, оказывается. Только благодаря поддержке по госпрограмме мы смогли реализовать нашу идею в жизнь. Вы только таких кицефалик в стране планировали 7, а запустили лишь 3. То же самое с рыбной продукцией. Вместо 11 проектов введено только 7, говорит президент. Мы должны полностью обеспечить нашу страну основными видами продуктов питания. Поручаю правительству обеспечить полноценную реализацию всех проектов. В следующем году мы запускаем общестрановой проект по развитию сельскохозяйственной кооперации с выделением 1 триллиона тенге. Он охватит более 1 миллиона сельчан. Касым-Жомарт Токаев также отметил, что его первым указом стало поручение разработать концепцию развития сельских территорий. Поэтому следующий год должен пройти под эгидой повышения качества жизни сельчан. Для начала намерены полностью решить проблему с дефицитом пастбищ. Сейчас он составляет почти 9 миллионов гектаров. Правительству и акиматам регионов поручено создать мониторинговую карту распределения земель. Бороться с закредитованностью населения и кредитовать бизнес, а также перестать брать деньги с нацфонда. Особое внимание на расширенном заседании президент уделил экономике. Так, активы национального фонда сейчас составляют более 55 миллиардов долларов, но в ближайшие 7 лет они должны вырасти до 100 миллиардов. Поэтому тратить из него надо меньше, а зарабатывать больше. Касым-Жомарт Токаев дал поручение, как запустить механизмы, которые бы работали для народа. Касым-Жомарт Токаев вновь поднял вопрос закредитованности населения. Президент считает, что необходимо жестко регулировать беззалоговое онлайн-микрокредитование и прекратить выдавать кредиты тем, у кого уже есть задолженность более 90 дней. Сегодня объем проблемных кредитов достиг 500 миллиардов тенге. Более миллиона людей уже не в состоянии оплачивать взятые на себя обязательства. Многие из них, доходя до отчаяния, вынуждены брать новые кредиты, чтобы погасить старые кредиты. Поэтому с 1 января 2023 года должен заработать закон о реабилитации и банкротстве физических лиц. Вместо граждан нужно кредитовать бизнес, то есть реальную экономику, считает президент. Вот кто действительно нуждается в доступных займах, особенно в сельском хозяйстве и недропользовании. Права вкладчиков и НПФ по передаче до 50% своих пенсионных накоплений в частное управление. Это создаст длинные деньги, необходимые для кредитования бизнеса. Также гибко следует подойти и к дифференциации ставок субсидирования, считает президент. Наряду с этим будет пересмотрено налогообложение доходов банков по нотам Национального банка. Это придаст нам им необходимый стимул вкладываться в кредитование реальных проектов бизнеса, высокодоходные финансовые инструменты, не оказывающие прямого эффекта на экономику. Эта инициатива особенно понравилась экспертам. По их словам, это поможет сделать так, чтобы средства работали на экономику, а не на коммерческие банки, которые практически без усилий получали чистый доход по нотам Нацбанка. Очень своевременное предложение. Коммерческие банки, если у них остаются лишние деньги, они по нотам Нацбанка имеют прибыль почти в 17%. Так зачем им рисковать и давать эти деньги бизнесу, если есть такой доход? Если налогообложить этот процесс, тогда банки задумаются. То есть деньги будут направляться в бизнес, то есть в реальную экономику. Единственные, кого похвалил президент, это работники МИДа. Они буквально за руку приводят инвесторов, которых потом на местах разворачивают акимы. Именно бездействие последних приводит к тому, что страна теряет инвесторов, считает Касым-Жомарт Токаев. В этом году реализовано всего 43 из 284 запланированных инвестпроектов. А это десятки тысяч несозданных рабочих мест и миллиарды, которые даже не начинали работать на экономику. Анара Сумбаева, Астана Таймс. Вот-вот начнется легализация иностранных авто, а казахстанцы до сих пор не могут разобраться, кто под нее попадает. Причина в слабом информировании. За это Касым-Жомарт Токаев тоже отчитал правительство. Напомню, в своем послании глава государства объявил о разовой легализации транспорта, не зарегистрированного в Казахстане. По разным оценкам, речь о 300 тысячах автомобилей. Подобная важная информация должна быть доступна гражданам. Правительству следует на системной основе и в доступной для людей форме разъяснять суть и алгоритм легализации, чтобы исключить кривотолки сейчас и недопонимание в дальнейшем.
В МВД поспешили сообщить, легализация продлится около полугода. Требований по возрасту и экологическому классу авто нет. Зарегистрировать можно будет и права рульные, и машины из Армении. А вот не попадут под акцию автомобили в розыске и не прошедшие таможенную очистку, а также везенные после 1 сентября 2022 года. Дату въезда определят по базам данных пограничной службы КНБ. Заявление на легализацию можно будет подать через портал электронного правительства или путем личного обращения спецсон. После проверки представленных документов и транспортного средства по базам розыска автомобиль представляется на пункт осмотра при спецсоне для сверки, значит, номерных агрегатов. Затем уплачивается первичный сбор в размере 200 тысяч тенге. Госпошлина за техпаспорт и за госномер, а также, если требуется, таможенные пошлины. После утверждения регистрации владельцу автомобиля будет выдан казахстанский техпаспорт и госномер. Дату запуска легализации объявят, как только внесут необходимые изменения в законодательство. В налоговом кодексе нужно прописать ставку сбора за регистрацию в размере 200 тысяч тенге. В экологическом кодексе нужна поправка, которая отменит утильсбор. Также МВД разрабатывает проект постановления, который определит порядок, условия и сроки легализации. Его уже разместили на сайте ведомства. Каждый казахстанец может поучаствовать в публичном обсуждении. А петропавловцев удивила щедрость властей при подготовке к зимним праздникам. 75 миллионов тенге чиновники решили потратить на ледяные конструкции. 5 лотов около месяца назад разместили на сайте госзакупок. Конкурс завершен, и через неделю подрядчики приступят к работам. Как рассказали в городском акимате, скульптуры художественной резки с внутренней подсветкой должны появиться в 5 частях города. В данную сумму входят 5 горок. Также ледяные фигуры в количестве 44 штуки, также световое оформление и различные конструкции льда. Но многие горожане назвали такую заботу бессмысленной тратой бюджетных денег. Тем более, что из-за уже регулярных порывов на сетях ледовые фигуры то и дело возникают на улицах города. Сейчас я думаю, что есть на что потратить деньги, на то же отопление. Я так считаю, понимаю, что детям это в радость, но можно как-то все поскромнее сделать, поскромнее сделать. Я считаю, что это очень много, не стоит. Да это смешно просто, господи. Нерационально. Зря тратить такие деньги, не надо. Люди придут, праздник кончится, все снесут. Я думаю, что, наверное, уже хватит делать шоу в Казахстане. Давайте просто сделаем какой-нибудь результат, чтобы каждый день ходить и смотреть, вот мы в этом году сделали вот это. Необходимость строительства АЭС в Казахстане обсудили отечественные и международные эксперты. Говорят, людям не о чем беспокоиться, повторение чернобыльской трагедии исключено. Якобы стандарты нынче высокие. Более того, специалисты рекомендуют не ограничиваться лишь одной атомной электростанцией, хотя бы с финансовой точки зрения. Это будет более разумно уже с точки зрения вложений. Например, в Великобритании мы строим более чем одну АЭС. Это в будущем даст людям возможность планировать инвестиции в более чистые, возобновляемые источники энергии и атомную энергетику. Поэтому для страны такого масштаба, как Казахстан, конечно, будет разумным построить более чем одну АЭС. Напомню, строительство АЭС намерены начать после того, как завершат все проектные работы. По данным Самрук Казна, проект реализует международный пул инвесторов в поселке Улькен в Алматинской области. Специалисты же уверены, что страна давно нуждается в таком объекте. Казахстан уже пора самому браться за дело, раз мы занимаем 2-е место по запасам и 1-е место занимаем по продаже сырья урана, то давно нужно было брать скрипку в свои руки и становиться уже в ряды первые. Новая школа разваливается в Алматы. В проблеме во время рейда убедились члены партии Аманат совместно с представителями профильных госорганов. Трещины в стенах школы-гимназии номер 202 в микрорайоне Мамыр вызвали недоумение у экспертов. А руководство учебного заведения уверяет, не раз поднимали вопрос. Директор школы считает, что фундамент здания оседает. На такое большое сооружение должна быть предоставлена гарантия 2 года, а у нас только 1 год. Пожарная сигнализация не установлена, ее просто нет по проекту. А в пожарном гидранте, расположенном в школе, нет воды. Не дай бог пожар, мы окажемся бессильны. Проблема, о которой неоднократно говорили, пока не решена. Компания-подрядчик явно провела некоторые работы недобросовестно.
Об этом говорит и холод в кабинетах. Школьники вынуждены грызть гранит науки в весьма некомфортных условиях. Подрядчик, в свою очередь, заверяет, что вопрос в качестве окон. Достаточно разобраться с резиновыми уплотнителями. Но по остальным вопросам компания приступит к ремонту лишь после итогов экспертизы. Я сейчас пообещал отправить людей, ремонтников, подтянуть окна. Там 3 года у нас же все-таки и жарко, и холодно, климатические условия. Поэтому резина сама то уплотняется, то и она изнашивается сама по себе. Хотя от компании 3 года гарантии прошло. Мы смотрели, вот вызывали всегда нас. Где-то мы всегда в школе, мы сколько школ построили. Комиссия ЖЕР-Аманате при партии Аманат продолжает работу по возвращению незаконно выделенных или неиспользуемых земель. В Алматы, например, в госсобственность перешли 26 участков. Их общая площадь более 17 гектаров. Среди них территории, которые принадлежали лыжному курорту Шумбулака, а также казну имени Аль-Фараби. В ЖЕР-Аманате считают, что на возвращенных землях следует обустроить парки и другие места отдыха для граждан. Кроме того, члены комиссии установили, что в управлении земельными ресурсами южной столицы допустили 33 факта нарушения земельного законодательства. На особом контроле проблема точечной застройки. Возникает очень много вопросов о точечной застройке в городе. Вернее, ранее незаконно выдавались земли, и сейчас по этим случаям возникают трудности. Мы проделываем работу по возвращению незаконно выданных или неиспользуемых земель. Неосвоение средств назвали причиной бед на сетях водоснабжения. Сорваны сроки, которым власти обещали снизить износ коммуникаций. На заседании общественного совета по региональному развитию при партии Аманат обсуждали обеспечение 100% казахстанцев чистой питьевой водой и ремонт объекта водоснабжения. Напомню, до 2025 года планируется снизить износ сетей с 53 до 48%. Но согласно данным партии, в 16 регионах проекты по строительству и ремонту либо переносятся, либо простаиваются из-за отсутствия финансирования. Отвечать пришлось вице-министру индустрии и инфраструктурного развития. По информации акимов, причинами несвоевременного освоения средств являются внесение корректировок в план и отставание от графиков работы. На контроле глав регионов основная задача – освоить бюджетные деньги до конца года. Качественно и в полном объеме. Новое студенческое общежитие открыли в Астане. Оно может вместить больше 100 студентов. Помимо комнат для проживания, в здании есть спортзал, комнаты для досуга, а также прачечная. Территория полностью охраняется, созданы все условия для учебы и комфортного проживания, говорят новоселы. Торжественное открытие в канун Дня независимости распахнуло свои двери новое студенческое общежитие на 110 мест. Подобные проекты – хороший образец сотрудничества бизнеса и государства, а также отличное вложение инвестиций в будущее молодежи, отметили в Управлении образования города. Частный колледж построил совместно с Министерством просвещения, с финансовым центром. И работает такой хороший механизм государственно-частного партнерства. И, воспользуясь этим механизмом, построили вот такой шикарно хорошее общежитие. Такие общежития, они создают такие хорошие условия для студентов. Здание полностью соответствует всем требованиям. Чувствуешь себя как дома и ощущаешь максимальный комфорт, говорят новоселы. Комната для отдыха, кухня, спортивный зал, душевая, медпункт, бытовая комната для стирки и сушки белья. Для безопасности установлена система видеонаблюдения. Нургуль – студентка 3-го курса. Раньше дорога до колледжа занимала более получаса, а теперь всего 5 минут. Делится радостью будущий учитель начальных классов. У нас на каждом этаже есть душевые кабинки, бытовая комната, в которой стоят стирально-сушильные аппараты. На первом этаже у нас есть спортивный зал, комната отдыха, в которой мы можем проводить мероприятия или собираться просто вместе. В принципе, полностью уютное, просторное общежитие. В доме студентов есть 4-местные, 6-местные и 8-местные комнаты. Стоимость проживания составляет около 10-15 тысяч тенге в месяц. К слову, в столице вопрос дефицита мест в общежитиях имеет особую актуальность. Поэтому в планах возвести еще несколько таких студенческих домов. Дана Ермак, Бауржан Жолдыбалин, Астана, Таймс.
Почти половина городских автобусов в Казахстане нуждаются в замене. Это более 5000 единиц авто. Цифры озвучили на заседании Комитета транспорта и логистики при партии Аманат. По словам вице-министра индустрии и инфраструктурного развития Алмаса Идрысова, на обновление автопарка за 4 года из республиканского бюджета уже выделили без малого 80 миллиардов тенге. Однако есть и дефицит шоферов. Для их привлечения закреплена надбавка к зарплате, а также упрощенный способ получения водительских удостоверений. На текущий год применяется новая лизинговая программа для приобретения автобусов со сроком займа до 7 лет без первоначального взноса с выделением средств в размере 30 миллиардов тенге. Также проработан вопрос по упрощению порядка получения удостоверения категории D. В частности, требование по возрасту будет снижено с 25 до 23 лет. Стаж работы водителя от 5 до 3 лет. И по категории D1 от 3 лет до 1 года. Мусорный полигон планируют построить в Кукшетау. Сейчас разрабатывают его проектную документацию. Если их удастся подготовить в ближайший год, сразу же начнется строительство, говорят отраслевые эксперты. Для утилизации твердых бытовых отходов эксперты делят город на 5 участков. По их словам, только так жители получат качественные услуги. Кроме этого, на улицах увеличится количество мусорных баков. Отмечу, что сейчас в благоустроенном секторе города имеются 224 участка с более чем 2000 контейнеров. В настоящее время для последующего строительства новых площадок, отвечающих травионам, уже оформлено 105 участков, земельных участков. Остальные 119 площадок будут завершены до 30 декабря текущего года. Также отделом ЖКХ направлена бюджетная заявка на сумму 120 миллионов тенге, необходима для строительства новых контейнерных площадок в соответствии с требованиями. Тарифы на сбор, транспортировку, сортировку и размещение твердых бытовых отходов уже установлены. С жителями будет заключен специальный договор. На сегодняшний день в поселке Застанционный насчитывается около 1370 домов, где проживает 3345 человек, из которых 168 на сегодняшний день только заключили договора. В связи с сложившейся ситуацией на системной основе в определенных местах образуется стихийная свалка. Это поселки за станционным. На сегодняшний день Кукшетаузлы безвозмездно еженедельно вывозят мусор. В неделю около 30-40 кубов. Также решить вопрос с мусорным коллапсом поможет новый полигон. Местные власти уверяют, ожидать его можно уже в ближайшие годы. К слову, теперь за чистоту в городе отвечают две компании. Роль женщины в развитии страны обсудили в Актау на одноименном форуме. Его участницами стали десятки жительниц области, в том числе домохозяйки, самозанятые, безработные и многодетные. Они встретились, чтобы найти подходы к решению общих и системных проблем. Сейчас именно женщины занимают значимую нишу в социально-экономическом развитии региона и страны, подчеркивают спикеры. Женское предпринимательство играет важнейшую роль в создании рабочих мест и обеспечении экономического роста. Мы твердо уверены, что создание равных возможностей для женщин в бизнесе – это не только вопрос равноправия полов, это и экономический приоритет. Участники встречи отметили, государство реализует сразу несколько программ, призванных помочь женщинам развивать свой бизнес на селе. Причем от идеи до реализации проекта. Форум стал отличной площадкой для обмена опытом и продвижения женских проектов и инициатив, считают его участницы и в Западно-Казахстанской области. И таких примеров очень много, когда сельская женщина, имея огород, зарабатывает за 3-4 месяца, даже выращивая помидоры, 400-500 тенге, потому что натуральная продукция сейчас спрос имеет. Эти два проекта «Корова на балконе» и «От поля до прилавка» объединили городскую женщину и сельскую женщину, то есть убрали этих посредников, которые нам как раз-то и диктуют ценовую политику. Сейчас треть всех рабочих мест в малом и среднем бизнесе в стране обеспечивают женщины, делятся наблюдениями эксперты. Именно казахстанки способствуют развитию индивидуального предпринимательства, торговли, услуг, финансов и сельского хозяйства. Прекрасная половина страны готова еще активнее участвовать и в общественной жизни, считают в правящей партии. Активистки в ряде регионов выступили за создание женского крыла «Аманат». Наш форум проводится для того, чтобы стимулировать наших женщин, особенно сельских женщин, для того, чтобы они нашли свое место в нашем обществе. Будь это сельское хозяйство, будь это бизнес или другие какие-то сферы услуг, каждая женщина должна найти свое место в обществе.
Актеры, музыканты и циркачи поборолись за футбольный кубок столицы. Турнир по мини-футболу «Мадинет Кап» собрал сотрудников самых разных учреждений культуры. Соревнование, ставшее традиционным, в этом году собрало 10 команд. Берег Сейльбек следил за счетом. Астана-арена собрала на своем поле деятелей культуры со всей столицы. В футбольных баталиях сойдутся 10 команд. Многие опытные, так как турнир «Мадинет Кап» проходит не первый год. Это отличное мероприятие. У нас отличное настроение. Плюс тренировки помогают вести здоровый образ жизни. Как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Поэтому очень много культурных деятелей сегодня на этом мероприятии. Это все очень интересно. И несмотря на мороз, на поле было жарко. К тому же радость победы согревает сильнее всего, делится Даурен Сергазин. В этот раз актер примерил амплуа нападающего. Спорт и культура всегда рядом. Это для нас большое событие. Несмотря на мороз, все пришли и собираются играть. Большое спасибо столичному акимату за такое мероприятие. По словам организаторов, мероприятие с каждым годом привлекает все больше желающих поучаствовать. В жизни друзья, а на газоне соперники. И тут уж как на сцене или арене, участники выложились на все 100. Точные пасы, яркий дриблинг и эффективные комбинации стали основой прошедшей игры. Как доказательство того, что талантливый человек талантлив во всем. Астана-арена, да. Наш «Мадинет Кап» мы приурочили ко Дню независимости страны. В этом году участвует 10 команд. Участвуют сотрудники как столичных культурных учреждений, так и республиканских. В их числе Астана-опера, Национальный музей, Национальный казахский драматический театр и театр «Жастар». Победителям в праздничном турнире вручили поздравительные письма, а также сертификаты на посещение спортивных залов. Берег Сейльбек, Бекболат Сатуов, Нуржан Махмутов, Астана Таймс. На этом наш выпуск завершен. До свидания. А прямо сейчас новая серия популярного сериала «ЕСС Махаббат». Не пропустите.